17-ші ғасырдың ортасындағы ағылшын буржуазиялық революциясы қандай маңызға ие болды? 17-ші ғасырдың бірінші жартысында Батыс Европада феодализм тоқырауға ұшырады. Жаңа ақсүйектер жекеменшіктің жаңа капиталистік түрін қолдады. Жалдамалы жұмыс күші тиімдірек болғандықтан мануфактураның иесі феодалдық тәуелділікті қажет етпеді. Кәсіпкерлер мен жаңа ақсүйектер өз ақшаларын англикан шіркеуінің пайдасына жұмсағысы келмеді және пуритандарды көбірек қолдай бастады. 17-ші ғасырдың 30-ші жылдарының соңы мен 40-ші жылдарының бас кезінде Англияда революциялық жағдай қалыптасты. Бірінші Яков 1625 жылы қайтыс болып, оның мұрагері бірінші Карл таққа отырды. Парламент наразылық білдірушілердің талаптары көрсетілген құжат, құқық туралы петиция қабылдады. Бірінші Карл парламентті таратып, 11 жыл бойы Англияда жеке дара билігін жүргізді. Шотландияда бірінші Карлдың жеке дара билігіне қарсылық ретінде көтеріліс басталды. Осы оқиғаларға орай бірінші Карл парламентті шақыруға мәжбүр болды. Ол корольға жаңа салықтарды жинауға рұқсат бермегені үшін таратылып, тарихқа қысқа парламент деген атпен енді. Буржуазиялық ақсүйектер оппозициясының бағдарламасы екі құжатта тамырлар мен бұтақтар туралы петиция мен ұлы ремонстрациядан өз көрінісін тапты. Бірінші Карл 1642 жылы қаңтарда солтүстікке кетіп, сол жылы тамызда парламентке соғыс жариялады. Елде корольдің парламентпен азамат соғысы басталды. Бүкіл Англия екіге, парламентті жақтаушыларға және феодалдық абсолюттық құрылысты жақтаушыларға бөлінді. Парламент жағында қала қолөнершілер мен саудагерлер, ерікті шаруалар, джентрилер бой көтерді. Корольді ақсүйек тектілер, солтүстіктің феодалдары мен дворяндары, ауыл қолөнершілері, дін иелері қолдады. Корольдік әскерді сәнді киімдер мен парик кигендері үшін кавалерлер, салт аттылар деп, парламентті жақтаушыларды шаштарын дөңгелетіп алғандар үшін домалақ бастылар деп атады. Соғыс король әскерінің жеңістерімен басталды. Қауымдар палатасы парламент әскерін нығайту жөнінде бірқатар шаралар қабылдады. Жаңа әскердің негізін қалаушы Хантингтоннан шыққан жер иесі генерал-лейтенант атағын алған ақсүйек Оливер Кромвель еді. Нейзби түбінде роялистер жеңіліске ұшырады. Бірінші Карл солтүстікке қашып, шотландықтарға тұтқынға түсті. Революция халықтың демократиялық тобының үмітін ақтамады. Солшыл революциялық күштердің негізі орта шаруалар мен қала кедейлерінен тұратын әскер болды. Бұл әскерде ұсақ буржуазия арасында левелерлер, теңестірушілер саяси партиясы қалыптасты. 1647 жылы ағылшын революциясы буржуазиялық демократиялық жаңа кезеңге өтті. Парламенттің корольмен келіссөздері бүкіл ел бойынша демократиялық күштердің наразылығын туындатты. Бұл қозғалыс индепенденттік генералитетті парламенттегі пресвитериандық көпшілікпен байланысын үзіп, әскермен бірігуге мәжбүр етті. Әскер корольді Ньюпорттан Хёрст бекініс түрмесіне ауыстырды. Парламенттен корольмен ымыраға келгісі келген депутаттар қуылды. Жоғарғы сот корольді соттау туралы шешім қабылдады. Бірінші Карл 1649 жылдың 30-ші қаңтарында Лондонда өлім жазасына кесілді. 1649 жылы мамырда Англия республика болып жарияланды. Республика құрылғаннан кейін соғыс пен дағдарысқа байланысты халықтың жағдайы нашарлады. Шынайы левелерлер немесе дигерлердің жаңа қозғалысы пайда болды. Халықтың кедей бөлігі, мүлік теңсіздігі, жерді қоғамдастыру, халықты қанауды тоқтату сияқты талаптарды қойды. Дигерлердің басшысы Джерард Уинстонли болды. Темір жондылар әскерін бастаған Кромвель Ирландияны жаулап алуға аттанды. Кромвель әскері Шотландияға басып кіріп, ағылшын контрреволюциясын қолдайтын жергілікті феодалдарды тас-талқан етті.
Осы женістердің нәтижесінде Англия республикасын Испания, Швеция, Франция ресми түрде таныды. Республиканың ішкі саяси ахуалы ауыр күйінде қалды. Елде жаңа конституцияны бекітіп, заңнамалық реформаларды жүргізу қажет болды. Осы жағдайда Кромвель парламентті таратып, жаңа билік органы кіші немесе бербондық парламентті тағайындады. Парламенттің әлеуметтік-экономикалық өзгерістері билеуші топтың наразылығын тудырды. Кіші парламент өзін-өзі тарқатуға мәжбүр болды. Англияда басқару құралы атты жаңа конституция қабылданды. Кромвель Англияның, Шотландияның және Ирландияның өмірлік лорд-протекторы болып тағайындалды. 1658 жылы Кромвель қайтыс болып, билік оның ұлы Ричардқа көшті. Халық наразылығы қайта жанданды. Англияда реформалар жүргізуге дәрменсіз екінші республика орнады. Саяси режимнің тұрақсыздығы, халық толқуларының өсуі монархиялық билікті қалпына келтіруге итермеледі. Голландияның Брет қаласында эмиграцияда жүрген бірінші Карлдың баласы, екінші Карл төңкеріске қатысушыларға рақымшылық жасау, дін еркіндігі мен жерді сату және тәркілеуді бекіту туралы декларация жариялады. Корольдің саясатына наразы оппозиция жетекшілері Нидерланды үкіметінің басшылығына ұсыныс жасап, 3-ші Вильгельм Оранскийдің Англияға оралып, протестанттық еркіндікті қалпына келтіруін сұрады. 3-ші Вильгельм Оранскийдің әскері Лондонды басып алды. Ол 1689 жылдың басында Англия королі болып жарияланды. Осылайша даңқты революция деген атауға ие болған қантөгіссіз мемлекеттік төңкеріс болды. Жаңа мемлекеттік жүйенің негізгі құжаты құқықтар туралы билі енгізілді. Англия парламенттік монархияға айналды. Жалпалғанда 1688 жылғы төңкеріс жер иеленуші ақсүйектермен ірі буржуазияның арасында бітімгершілік барын көрсетті.